Елімізде жекеменшік балабақшалар жаппай жабылуы мүмкін. Оған оқу ағарту министрлігінің лицензиялауды енгізу мәселесі себеп. Балабақша меңгерушілерінің айтуынша аталмыш рұқсатты алу өте қиын, талаптары тым жоғары. Ал оны орындаса, балабақшаға келетін балалардың саны азаюы ықтимал. Себебі талапқа сай болу үшін бақшаның қызмет ақысын екі есеге көбейтуге мәжбүр боламыз, дейді кәсіпкерлер. Ал оны қарапайым халықтың қалтасы көтермейтін түсінікті. Осыған байланысты ата-аналар да лицензиялау мәселесін қайта қарастыруға жетті. Мәселе шешілмесе, жекеменшік балабақша тәрбиелеушілері үкіметке үндерін жеткізу үшін бейбіт митингке шығуды көздеп отыр. Лицензиядан өту үшін, мынау жекеменшік балабақшалар қыруар қаражаттарын жұмсау керек болады. Ол таза жолмен ешқашан жасалмаған, бұрында да жасалмаған, қазір де жасалмайды оның бәрі. Не өзгереді? Балабақшаны атау өзгергенде не өзгереді? Ішінде тәрбиешілер басқа болып кете ме? Ішіндегі балалар басқа болып кете ме? Өзім ярмарка вакансиядан барып, 300 колледждің студентінен бірақ маманды өзім балабақшама алып келдім. Амалым жоқ, грант бөлінгеннен ғана келдім, дейді. Лицензия бергенде олардың жалақысы көбейе ме? Қандай өзгеріс болады? Лицензиядан өту 100% оның бәрі коррупция.